Сондықтан да, құрметті мұсылман бауырлар, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам және осы хадисінде тағы да айтып жатыр, Құдай Тағаладан кешірім сұрайтындар бар ма? Құдай Тағала кешіреді дейді. Ал енді Құдай Тағаладан сұрайтындар бар ма? Құдай Тағала сұрағанын береді дейді. Тәубе ететіндер бар ма? Құдай Тағала тәубесін қабыл етеді. Дәл осындай түн Рамазанның әуелгі күнінен соңғы түніне дейін осылай бола береді дейді. Және Рамазанның әрбір күнінде Құдай Тағала тозақтың отынан мыңдаған тіпті оның азапталуы міндетті болған, тозаққа түсуі міндетті болып қалған құлдарының барлығын құтқарады дейді Рамазанның әрбір түнінде дейді. Қараңыз. Әр қайсымыздың екі жолымыз бар. Қабірде де екі орнымыз бар. Тозақ бар, жәннат бар. Қабірге түсірген кезде жәннаты болған пендесіне Құдай Тағала көрсетеді дейді. Ей, анау сенің тозақтағы орның пәленше. Бірақ Құдай Тағала саған жәннаттағы орынды дайындады. Сен Құдайға қарағандығың үшін деп айтады дейді. Қараңыз. Бізде мынандай нәрсе бар, иә? Пенденің жүрегін Құдай Тағала ашады өзі исламға. Бірақ мынандай нәрсе бар, бауырлар. Істің жүріп кетуі қиын емес, істі бастап кету қиын. Суға шомылып жүрген кезің қиын емес қой сенің. Бірақ мұздай суға сүңгейін деп тұрған кезің қиын, а? Ой деп біраз тұрасың, біреу итеріп жүрсе, а дейсің, бұрқ етіп құлап кетесің анаған. Сосын ары қарата шомылып жүре бересің. Істің жүріп кетуі қиын емес, істі бастау қиын. Дәл сол секілді намазды бастау қиын да. Ой, сұмдық ақылшылар келеді, ей, намаз оқиын деп жүрсің ба? Сен намазды бастамай тұра тұр, ертең тастап кететін болсаң, одан да қиын екен дейді. Қараңыз. Намазды бастама, бастаған соң тастама, намазды оқып жүріп тастап кетсең, ол намаз оқымай жүргенің сол дұрысырақ екен деп айтатын, ана ақылы тасып, тақиясынан ағып жүргендер бар, сөйтіп айтатын. Енді екеуін салыстырып қарайық. Намазды біреу бастады да, тастап кетті. Намазды біреу оқымай жүріп, дүниеден өтіп кетті. Алланың алдында кім ұтты, анау намазын бастап тастап кетсе де Құдай үшін маңдайы сәждеге бір рет тиіп қалды. Түсіндіңіз ба? Иілген басты қылыш кеспегені секілді сәждеге тиген басты Құдай Тағала мейірімі оны азаптауға жібермейді, бауырлар. Омар ибн Хаттабқа бір оңбаған мүшрик келіп, ей Омар, сенің Құдайың бар болатын болса, осы жер бетіндегі ең қатты азаппен азаптасыншы мені дейді. Сонда Омар тұрып айтты дейді, сен несін Құдай Тағала азаптайды, сол азаппен азапталып қойғасын, ешкім азаптамаған азаппен азапталып тұрсын қазір деген ғой. Ой, мен ешқандай бойымда азап сезініп тұрған жоқпын, көктен мені бірдеме түсіп жерге жұттырып жіберген жоқ, мені от өртеген жоқ, ешқандай азап сезініп тұрған жоқпын дегенде Омар айтқанда, сенің мына дүниеде Құдайды танымай, маңдайыңның сәждеге бір рет болса да тимеуі жер бетінде одан артық азап жоқ деді. Қараңыз. Сондықтан да айтпағым, намазды бастай алмай жүрген бауырларымыз, мына Рамазан айында намазды бастап кетіңіз. Құдайдың сүйген құлына айналыңыз. Мен әрдайым айтамын да, өткенде бір бауырымыз айтады, қажылыққа барсам бекен, бармасам бекен, намазды бастасам бекен, намазды бастамай ақ қойсам бекен. Мен айтып отырмын да, егер де сен маған былай айтсаң, Нұралы саған көмектессем бекен, көмектеспесем бекен, Нұралы саған костюм әперсем бекен, әпермесем бекен десең, мен айтар едім, жарайды, өзің білші деп айтатын едім. Ей, сен Құдайдың ісін орындайын деп тұрсың ғой, Құдайдың өзінің жәрдемі болады ғой саған. Намазды бастап кет, арғата Құдай Тағала. Мен саған айтайын, мына нәрсе. Құдай Тағала айтты, пендем маған қараса, мен оған қарап жүрем, пендем маған қарап жүрсе, мен оған жүгірем деді. Сонда бірінші шаг бізден болу керек екен, қараңыз. Дұрыс жол тұр, бұрыс жол тұр. Жәннаттың жолы, тозақтың жолы тұр. Пенде ортада тұр. Құдайға қарау ғана тұр екен ғой бізде, қараңыз. Жүрмей ақ қой, қара, Құдай саған қарай жүреді. Құдайға бір шаг бассаң, Құдай саған қарай жүгіреді. Екінші жақ, Алла сақтасын, Құдайға қарамай, мына жаққа қарасаң, тәңіршілдер тұр, тәңірсіздер тұр, атеистер тұр, құдайсыздар тұр, жаңағы Құдайдан безгендер тұр. Қала өзің. Сонда тек қана біз бірінші шаг Құдай хидаятқа бастау үшін, Құдай тура жолға бастау үшін бірінші шаг бізден болу керек. Намаз оқын келе ма? Дәретті үйрен, намазды бастама. Е, маған дәретті үйретші молдеке? Бірінші шақты бастадың. Одан дәрет үйреніп болғаннан кейін, молдеке маған намазды үйретіңізші дейсің. Намазды үйренгеннен кейін молдеке маған оразаны қалай тұтуды үйретіңізші. Қызылордада болған оқиға, Қанат Жұмағұл деген ұстазымыздың айтып берген сөзі бар еді.
Bir qariya dünyadan ötüyin деп атыр екен дейді. Сүйсе маңайында бала шағасын барлығын жиып алған жаң бала шағасын айтып отыр дейді. Эй, Құран-ы үйреніңдер, Құран-ы үйреніңдер. Құран-ы үйреніңдер деп айтты дейді. Сосын бала шағасы сұраған ғой, неге деп? Сүйсе айтты дейді. Менің атам дүниеден өтетін кезде үйде ақ матаға оралған Құран бар еді депті да. Ақ матаға оралған. Атам дүниеден өтейін деп жатыр. Балама өсиетім бар, баламды шақырыңдаршы деп. Ең соңғы демінде баласы келген ғой жаңағы. Атасы тілден кетіп жатыр дейді. Біресе тілге келеді, біресе тілден кетіп жатыр дейді. Сөйтіп Алла мүмкіншілік берген ғой жаңағы атасына. Тілге келген сәтте қолын Құранға созып тұрып, балам, сен менің әкелік парызымды өтеген боласың, менің маған жақсылық қылған боласың, егер дана Құранды өзің оқи алсаң деген да үзіліп кеткен ғой жаңағы кісі. Сөйтеді да союздың кезінде ғой енді. Мына жігіт Құран әлеуіл тұр, үйіне қарайды, қарайса Құранға қараса, әкесінің сөзі есіне түседі. 10 жыл өтеді ғой сөйтіп. Сөйтіп әкесінің сол сөзі мешітке алып барады ғой, 90-шы жылдар. Сөйтіп 90-шы жылдар ма енді. Сөйтіп та мешітке алып барады. Мешітке алып барғаннан кейін Имекең айтады: "Ен Құран ғой" дейді. "Е, Құран. Е, дәреттіңіз оны, дәрет деген. Ей, мен дәретсіз тоқмайды әкелдім." Алатта дәрет үйретеді ғой жаңа кісіге. Енді айтады: "Не үшін келдіңіз?" дейді. Енді Құранды мен атам өліп бара жатқан ең соңғы демінде менің әкелік парызымды өтегенім боласын, ана Құранды оқы деп айтты дейді. А онда бұны оқымастан бұрын мынандай кішкентай мұғалім сәни деген кітап бар, содан бастаймыз. Жақсы. Қоқиқу, сосису, әлиф, бә, тәса үйренеді да бір жылдың ішінде Құранға түседі ғой жаңа кісі. Сөйтеді да өмірінің соңына дейін Құранды хатым қылатын кісі болады ғой жаңа кісі. Қараңыз. Сөйтіп өліп бара жатып жаңағы несін айтты дейді да балаларына. Құранда Құдай тағала ескертіңдер, ескерту момындарға пайда береді деген. Мен атамның бір ауыз сөзі болмағанда мен аны достарым сияқты ішіп шегіп жүретін едім. Құдай тағала менің жүрегіме хидаят бермейтін еді. Мына Құранды оқи алмайтын едім. Мен бақытты болып осы Құранды оқып, өзімнің көзіммен оқып бақытты болып дүниеден өтіп бара жатырмын. Сендер де менің атам ана жақта тыныш жатсын десеңдер, атамның разылығын алдым десеңдер, сендер де Құранын үйреніңдер деп айтып кетті да. Жаңағы кісі дүниеден өтіп кеткен екен де қараңыз. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты ғой. Адам баласы өлгеннен кейін үздіксіз барып тұратын үш нәрсенің біреуі салихалы ұрпақ деді. Салихалы ұрпақ ядау ләху соңынан дұға етіп тұратын деді қараңыздар. Сондықтан анау өлген ата бабамызға пайда беру үшін, ата анамызға пайда беру үшін бәріміз иманды болуымыз керек екен бауырлар. Бәріміз сауатты болуымыз керек, білімізденуіміз керек. Әр саланың маманы болуымыз керек. Аллах тағала осы Рамазан айында сіздерменен біздерді әкеліп тұр ма, біздің тіліміз арқылы сіздерге ескертіп тұр. Кім отыр мына жерде? Бәріне нұралы айтып жатқан жоқ. Құдай маған ескертіп жатыр деп біліңіз. Әкесі баласы келіп айтады деген, әке қажылыққа жүріңіз, жүріңіз десе, әкесі айтады деген, қажылыққа Құдай шақырады екен ғой. Сен неменеге шақырып жатсың? Құдай шақырған күні барам дейді екен. Е, Құдай қалай шақырады, саған келмейді ғой Құдайдың өзі десе. Е, Құдай келеді, мені шақырады деп айтады екен әкесі. 5-6 жыл өтіп кетеді, сосын баласы қулық ойлайды да, намаз оқып тұрған бөлмеге шифонерге өзінен бұрын бір кіріп кетеді да, сосын әкесі намазға тұрған кезде: "Ей, пәленше құлым, биыл сені қажылыққа шақырамын, менің қонағым бол" дейді ғой. Әкесі намазын аяқтап далаға жүгіріп шығып кетеді, баласы да жасырын шығып жүрсе: "Ей, балам, бері кел, ей, не болды" десе: "Маған қажылыққа дайындал енді, мен қажылыққа барамын енді. Өткіз менің паспортымды." "Ей, не болып қалды?" "Ай, шай жоқ." "Ей, мен Құдай шақырып жатыр" деген ғой. "Не болды?" "Намазда тұрым, маған сондай дауыс келді, ей, пендем, сені биыл қажылыққа шақырамын, маған қонақ бол" деп айтты деді. "Ей, ол Құдай емес, әке. Ана шипенердің іші тығылып тұрған мен ғой, мен айттым оны" деген ғой. "Ей, сорлай, саған Құдай айттырып тұрған жоқ па" деген екен де жаңа. Қараңыз. Сол сияқты бізге Құдай айттырып жатыр енді сіздерге ораза тұтсын деп. Құдай өзінің сүйікті құлы болсын деп бізге, сіздерге біздің тіліміз арқылы Құдай тағала айттырып жатыр. Абу Ханифа біреуге бір затты берген кезде: "Жомарт Құдай тағала менің қолым арқылы мынаны саған беріп жатыр" деп береді екен де қараңыз. Біз біреу берді деп соның жаңа мақтап, соның шашбауын көтереміз ғой. Құдай ғой беріп жатқан. Бауырлар, Аллаху субханаху ва тағала баршамыздың ахиретімізді, дүниемізді қайырлы етсін. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Рамазан айында екі қасиетті
Rabbilerin razı bulat dedi. Buna iki kasiyetke. Tört nerseyen aytkan olsa iki. Mine. Birincisi kalima şahada deyken. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Osna aytıp jürgen. İkinci astagfirullah deyip özünden keşirim sorap jürgen pendesin. Kuday tağala jaksı göret deyken. Ramazan ayında. Odan kiyin. Cennet sorağan pendesin. Tozaktan pana tilegen pendesin. Kuday tağala jaksı göret deyken Ramazan'da. Karanız. Ya Allah'ım beni tozaktan otundan özün kutkar. Mağan cennetten nasip et. Ey Allah özün keşir, özün keşir, astagfirullah, astagfirullah, la ilahe illallah deyip olsa tört sözde aytıp jürgen pendesin, Kuday tağala süyüt degen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Karangızlar. Sonuqtan zikirde, salavatta köbeytek, ol bir. Sosun Ramazan ayı, osunday şarapatlı bolgandık sebepte, Ramazan ayına josparımız bolsun bawırlar. Josparımız bolsun. Ey ana, ku dünyayı, maşinağa, maşinan, Lexus bolatın olsa, Toyota 70 bolatın olsa, 50-ki bolatın olsa, моторның майын ауыстырғаннан кейін кітапқа жазып қоясың ғой, ә? Бірақ 500 км пробег асып кетсе, жүгіріп барып ертең ауыстырасың. Неге? Мотордың несіне зиян келмеу үшін. Ол дүниеуи нәрсе. Бірақ Рамазанның шарапатты айы келіп тұр, бірақ сен дәптерге жоспар құрмайсың да өкінішті. 30 күні мен 30 адамға жақсылық жасаймын. Осы 30 күні мен туысқандарымды зиярат етем, ренжіткендерім болатын болса оларды кешіремін. 30 günü 30 jügit jiyilip, 100 jügit jiyilip, jaksılık isteyik. Jetim jesirlerin barıp, esigin kağıp, solarga produktu tarqatayık. Kiyimi joqqa kiyim aperek. Aqşadan qısılıp otqandarga aqşa aperek. Kömür joqtarga kömür aperek. Mine, Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem, ya, Ayşe anamız aytat, Paygambar Ramazan ayı kirgen kezde, jildin esuindey jomart bolıp ketetin ed. Ramazan ayının soñğı 10 kündigünde beldigin mıqtı tartıp, buıp, ya, süytip, үй әһілдерінің барын тақажүтке қоятып, қадір түнін іздейтін еді дейді Пайғамбар сасынан. Мына нәрсеге мән берейік бауырлар. Пайғамбар Рамазан айы кірген кезде ғана жомарт болмаған. Пайғамбарларға жомарт болу міндетті, уәжіп, Құдайдың тарапынан бекітіп қойған жомарттықты. Сіз менен бізге міндетті емес, жайыз нәрсе. Мен бүгін жомарт болатын болсам, ертең сараң болып қалам. Оразаға бүгін жомарт болатын болса, 10 күн жомарт болушы бір күн сараң болып қалуы мүмкін. Пендеміз. Бірақ пайғамбар Рамазаннан тысқары кезінде бір отар қойды жайып жүреді бір сайға. Бір сай. Екі сайдың ортасында қойын жайып жүреді. Сонда бір бәдәуи қойшы келіп мүшрик. Сен кімсің дейді? Мен Мұхаммедпін дейді. А пайғамбарға дейін Мұхаммед ат болмаған. Мұхаммед деген өзін дағуатын тарқатып жүр, пайғамбармын деп айтып жүрген. Ол да естіген қойша. А сен пайғамбармын деп жүрген сен ба дейді? Иә мен дейді. А сен пайғамбар болатын болсаң, пайғамбардың барлығы жомарт болады. Сен қойыңнан маған бір екі қой берші дейді. Сонда пайғамбар шығасам сол да сөз болып па деп бір атар қойын беріп кетеді ғой жаңағы. Анау исламды қабылдайды да бір атар қойды жиып алып қайтады. Қараңыз. Бұл пайғамбардың Рамазаннан тысқары кезіндегі жомарттығы. Ал енді Рамазанның ішіндегі жомарттығын ақылыңа сыйдыра аласың ба? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Рамазаннан тысқары кезінде көршісінің үйіне таңертең ішетін асын беріп отырған ғой. Таңертең ішетін асын. Пайғамбар таң намазын оқып, одан кейін күн көтерілгенше пайғамбар ұйықтамаған, күн көтерілгеннен кейін духа намазын оқып үйіне келеді екен де, "Ей Айша, тіске басатын бірдеме бар ма?" деп сұрайды екен. Айша анамыз, "Жоқ, ей Алланың елшісі" десе, "Аға, мен оразамын" деп ораза тұтып кетеді екен. "Сіз келдіңіз да мешіттен таң намазын оқып. Ей қатын, шай бар ма?" десе, "Үйде дым жоқ" десе, "Не дейсің?" Салақ қатынға жоқ сылтау, әкеп қойған продукт толып тұр, не істеп жүрсің? Үйде қырғын, даңғыр, доңғыр төбелес басталады ғой, ә? Сонда қараңыз, сонда пайғамбардың үйінде таңғы асқа мынандай бір құрма болмаған ғой. Мына мешіттің имамы үйінде продукты жоқ екенінде мынаның барлығы жиылып, Каспий голыққа лақтырылып, екі ай продуктысын жинап беруі мүмкін. Қап-қап картошка, қап-қап ұн. А сахабалар пайғамбарға төрт халифа пайғамбарға бриллианттан сарай тұрғызып беруге құдіреті жетеді. Пайғамбар ол нәрсені қаламаған қараңыз. Мені біреу үйімнің сыртын шынжырлап, үйіме қамап кетсе, аштан өлместен екі айға дейін продуктым бар менің үйімде. Бір қап ұным бар, жарты қап шекерім бар, бір қап жілігім бар, рожкиім бар, петилитробий, екі пістемайым бар, үйімде жата беремін екі айға дейін. А пайғамбар кім, сен кім? Пайғамбарды қоя бер. Абу Бәкірдің иманы бүкіл имам, үмбеттің иманынан артық. Сонда пайғамбарды бағалай аласың ба сен? Ақылыңа сыйдыра аласың ба? Қараңыз бауырлар.
Sonuçtan jospar bolsun siz benimizde. Jospar.